Самсаны енді осылай жасап көруге кеңес беремін. Ортасына ешқандай сары майды жағып отырудың қажеті жоқ. Ең алдымен қамырымызды дайындаймыз. Ұнымызға дәміне қарай аз ғана тұз, зәйтүн майы, бір жұмыртқа және де бөлме температурасында тұрған сүт, су қосып, жұмсақтау қамыр илеп дайындап аламыз. Дайын болған қамырды теңдей екі бөлікке бөліп, 15-20 минутқа тындырып қоямыз. Жақсылап тынған қамырымызды жұқалап, түп дөңгелек етіп жайып дайындап аламыз. Және де жайылған қамырды осы видеода көрсетілгендей етіп формаға келтіріп аламыз. Қамырды формаға келтіріп алғаннан соң ортасына салмасын саламыз. Менде салмасына тартылған ет, картошка, пияз және де дәміне қарай тұз, қара бұрыш салып, жақсылап араластырып дайындап алдым. Сіздер кез келген салмамен жасасаңыздар болады. Салмасын салып болғаннан соң видеодағыдай қамырымыздың бетін жауып шығамыз және де қолымызбен осылай формасын шығарып, пышақтың көмегімен кесіп аламыз. Өте оңай және де тез арада дайын болады. Барлығын жасап болғаннан соң